Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін сіздер 13-те 10 да 12 көлемді үйдің сызбасымен танысатын боласыздар. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, комментария қалдырып кетулеріңізді сұраймыз. Ал ендеше бастайық. Бірінші бізде кіреберіс. Оның көлемі 2,5 да 2,5. Келесі бізде жуынатын бөлме. Оның көлемі 2 де 4. Келесі бізде ас бөлмесі. Оның көлемі 3,90 да 4. Келесі бізде холл. Оның көлемі 6,80 де 4. Және бізде бірдей көлемді екі жатын бөлме. Олардың көлемі 3 де 4. Екеуі де бірдей көлемде. Келесі бізде зал. Залдың көлемі 3,5 да 7. Және келесі залдан кейін орналасқан соңғы жатын бөлме, оның көлемі 3,5 да 3,90. Сызбамызда қызылмен белгіленіп тұрған қабырғалар, олар негізгі қабырғалар, несущая стена деп. Достар, қазақ тілді арнаның дамуына үлес қосып, лайк басып, комментария жазып, арнаға тіркеліп отырыңыздар.